Қарағанды индустриалды университетінде білім ордасының ең жарқын және маңызды дәстүрлерінің бірі диплом тапсыру салтанаты өтті. Биыл университетті 189 бакалавр мен 11 магистр бітірді. Күнде экскурсия көрсетіп тұрмыз. Қазір қабылдау комиссияның жұмысы басталды. Қарап тұрсыз ғой, бала телеатр, мектеп бітірген, колледж бітірген. Осында біздерде 3000 студенттер оқып жатыр. Біздерде 26 оқу бағдарламы бакалавриатта бар, 20 бағдарламасы магистратурада, қосымша 6 бағдарлама докторантура оқып отыр. Атаулы күнге орай мерекелік бағдарлама дайындалды. Сахнадан мұғалімдерге, студенттерге және олардың ата-аналарына көп деген жылы сөздер айтылды. Керемет оқытушылар болды. Мен оларға өте ризамын. Олар өз ісінің мамандары. Мен магистратураға түскім келеді. Мен айтқанымдай, біз зертхананы жетілдірдік. Мен оған көбірек уақыт бөлгім келеді. Әрине, осы университетте, осы зертханаға, осы оқытушылармен жұмыс істегім келеді. Іс-шараға университет оқытушылары, қызметкерлері, сондай-ақ түлектердің достары мен отбасылары қатысты. Салтанатты рәсімнің арнайы қонақтарының қатарында Қазақстан Республикасындағы жеке кәсіпкерлікті дамытуға жәрдемдесу қауымдастығының директоры Владимир Быков және Теміртау қалалық мәслихатының төрағасы Алексей Ломакин болды. Бүгін керемет іс-шара. Біздің бас университетіміз кәсіпқойлардың, көшбасшылардың тағы бір партиясын шығарды. Қанша қызыл диплом бар екенін қараңыз. Біз оларды шын жүректен мақтан тұтамыз. Және олардың мемлекетіміздің ең бақытты және ең керемет адамдары болғанын қалаймыз. Салтанатты іс-шара аясында студенттер уақыт капсуласын ашып, өткен жылдардағы түлектердің тілектерін оқыды. Дәстүріне берік, ізгілік иесі профессорлар, оқытушылар еңбегін бағалап, құрметтеуші ұрпақ сіздер болатынымызға біз сенімдіміз. Сондай-ақ 2029 жылғы түлектерге арналған жаңа уақыт капсуласы салынды. Бұл арқылы түлектер өздерінің жетістіктерімен, жоспарларымен, кеңестерімен бөліседі. Және мұғалімдермен ізбасарларына алғыс пен құрмет көрсетеді. Арман Абылқасымов, Торжан Сағынбекова, Жахангер Қуанышбаев, Теміртау жаңалықтары.